Жаңа оқу жылының басталуына аз уақыт қалды. Алғашқы қоңырау демалыс күнге сәйкес келуіне қарамастан әдеттегідей 1-ші қыркүйекте соғылатын болды. Білім күні 61 мектеп жаңадан ашылады. Үкімет басшысы пәндік кабинеттерден бастап интернет желісіне дейін дайын болсын деп талап қойды. Ал күрделі жөндеуден өтіп жатқандары мерзімінде үлгермейтін түрі бар. Оның жетеуі Ақтөбе облысында орналасқан. Құрылыс жұмыстары негізсіз созылып кеткен, тіпті жоспардағы жұмыстың жартысын аяқталмағандары барын айтты. 18 мектепте жоспарланған жұмыстардың 30% ғана орындалған. Бұл Қарағанды, солтүстік Қазақстан және Ұлытау облыстарына қатысты. Аталған өңірлер шұғыл шаралар қабылдамаса болмайды. Балалар таза әрі ыңғайлы кабинеттерде білім алу үшін оқу процесі басталғанға дейін жөндеу жұмыстарын аяқтаңыздар. Елімізде оқушылардың саны 4,5 миллионнан асады. 360 мыңы бірінші рет мектеп табалдырған аттайды. Үкімет басшысының айтуынша, жаңа оқу жылы қарсаңында мемлекеттік қолдауға мұқтаж балаларға материалдық және әлеуметтік көмек көрсетілуі тиіс. Биыл 500 мыңнан астам бала үшін 22 миллиард теңгеден астам бюджет қаражаты көзделген. Әкімдіктер мектеп формасы мен керек жарақтарды сатып алу үшін қаражаттың ата-аналарға уақытылы жіберілуін қамтамасыз етеді деп тапсырды. Ал тегін тамақпен 1,700,000 оқушыны қамту көзделуде. Бірақ ыстық тамақты әзірлейтін асханасы жоқ мектептер бар. Атырау, Түркістан, Жамбыл облыстарының бірқатар мектептерінде асхана жоқ. Осы өңірлердің әкімдіктері тамақтың сапасын және санитариялық, эпидемиологиялық қауіпсіздіктің қамтамасыз етілуін ерекше бақылауға алсын. Үкімет басшысы қауіпсіздік мәселесін қайта-қайта шегелеп ескертуінде мән бар. Өткеннен сабақ алу керек. Биыл білім ошақтарының 70% ішкі істер органдарының жедел басқару орталықтарына қосылған, ал 87% дабыл түймелермен жабдықталған. Мемлекеттің басым міндеті балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету және олардың құқықтарын қорғау болып қала беретіндігін ескерткім келеді. Өртке қарсы және терроризмге қарсы қауіпсіздікті қамтамасыз ету, дабыл түймесінің, бейнебақылау жүйесінің, турникеттердің және лицензияланған күзеттің міндетті болу жөніндегі талаптар күшейтілді. Күні кеше мемлекеттік грант иегерлерінің тізімі жарияланды. Студент атандық деп қуаныштары қойындарына сыймай жатыр. Енді жатақхана жырға айналады. Үкімет басшысы сырттан келген бірде-бір студент баспанасыз қалмауға тиіс деп тапсырмасын берді. Ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек бұл мәселе биыл оң шешімін табады деп сендірді. Айтуынша, биылдың өзінде 10 мың орындық 27 жатақхана іске қосылады. Бүгіннен бастап арнайы жеделхат және телефон номерлері қосылады. Кез келген жатақхана сұрағы бойынша осы жеделхат арқылы және бір тұтас ахуалдық орталық ақылы арқылы өз орныңызды тауып, алдын ала ескеріп, алдын ала бүкіл сұрақтарға жауаптарыңызды алуға болады.